1-2 сағат демалып алдық. Күшті иіс шығып жатыр астында. Как всегда, дастархан залда. Қалайсың? Жақсы ма? Кешігіп келген. Меккеден келіп жатқан Меккеден келген. қажылардан сый алып жатырмыз. Алла бұйыртса, ата бабамыз армандаған Меккеге барам деп бара алмаған, Құдайға шүкір. барам деп жүрген, ниеттеніп жүрген ағайындарыңа, Ернар, Құдай қаласа, жол ашылып, сенен кейін біраз әулетің де, жақындарың да Меккеге баруды Алла нәсіп етсін. Әмин. Әмин. Оғаларың қабыл болсын, үлкен қажылықты нәсіп етсін. Әумин, әумин. Это что? Ох ты, батыр екен ғой. А сендер тауыса алмайсыңдар. Оны тауса алмайды ешқайсысы. Ойбай.